Йемен халқына төнген ашаршылық қаупы күшейе түсті. Біркен ұлттар ұйымы осылай дейді. Өйткені қазір билік бар күш-жігерін тырысқақпен күреске жұмсап отыр. Айта кеткен жөн, аты жаман ауру сәуірдің басында өрши түскен еді. Соңғы мәлімет бойынша кеселден 1600-ден астам тұрғын көз жұмған. Сорақысы сол марқұмдардың 4-тен 1 бөлігі балалар. Індетті тағы 270 мыңға жуық адамның жұқтырғаны белгілі. Жағдайдың бұлайша ушығуына елдегі 2014 жылдан бері толастамай тұрған қарулы қақтығыс себеп. Соның кесірінен құбырлардың көбі бүлініп, халықтың 3-тен 2-сі таза ауыз суға жармай отыр. Сондай-ақ текетірестерден елдегі ауруханалардың жартысынан көбі жұмыс істемейді. Ол аздай күрделі ахуал салдарынан 17 миллионға жуық йемендікке аштық қаупі төніп тұр.